Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендер қазір леве ай аяғым. Және бүгінде мен Майнкрафт өтемін, бірақ та Бен маған не істеу керектігін айтады. Иә, егер сіздер білмесеңіздер, Бен бұл ит. Ол маған иә, жоқ және де хо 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 дей. Бүгінгі бөлімде Бен маған Майнкрафт қалай өтуге болатынын айтады және маған рұқсат береді. Немесе ағашты сындырсам бола ма, бүйтсем бола ма, ананы істесем бола ма? Солай ғой, Бен? Yes. Міне, дұрыс айтады, дұрыс айтады. Және бүгінде бұл бөлімді бастағанда лайк басып, мен маған жазыңдар және алдыңғы видеодан ең күшті комментарий. Так, енді мен кішкене тоқта, мен шошқаны өлтіру үшін Беннан Беннан рұқсат сұрауым керек қой. Бен, шошқаны өлтірсем бола ма? No. Ал неге жоқ? Так, о, ягодалар, ягодалар, ягодалар өте күшті тамақ болушы еді. Бен, Бен, өтінем, өтінем, сенен қатты қылып тұрып сұраймын, мен ягода алсам бола ма? Мен саған анекдот айтатын жоқпын, мен саған айтамын. Мен нені алсам бола ма, ягоданы алсам бола ма? No. Жарайды, кетші, ягода алмасам. Ну, хотя бы ағаш алсам бола ма? Yes. Ура! Все, 20 ағаш алдым, Бен, Бен. Енді бұл 20 ағаштың доски жасаймын ғой. Yes. Ну, бұл логично, логично. Так, верстак жасаймыз. Так, Бен, мен деп қазір ағашты, киркамен ағашты қылыш жасаймын ба? Yes. Жарайды, айтсаң болды. Мен мобтарды өлтірсем бола ма? No. В смысле жоқ? Кішкене уақыттан кейін таңертең болды және маған қарай зомби келе жатыр. Бірақ Бен айтқандай, мен мобтарды өлтіре алмаймын. Бірақ та зомби прям тиіскісі келіп тұр, бірақ мен өлтіре алмаймын, себебі Бен айтты, саған тиісуге болмайды деп. Достар. Так, Бен, мен өлтірейін бе? Е, эндер жемчуг. Так, Бен. Бен, мен креативтан темір заттар алсам бола ма? No. Ну, алмазды заттар алсам бола ма? No. Жоқ, хотя бы темірлі заттар алсам бола ма? Yes. А, все, тоқтай тұрыңдар. Сендер осы видеоны қарап жатсыңдар, ал Бен маған темірлі заттарды креативтан алуға рұқсат берді. Бен, сен үлкен рахмет саған. Бен, Бен, енді мен әрі қарай не істеуім керек? Ана жаққа баруым керек па? No. А, ана жаққа баруым керек па? No. Ана жаққа баруым керек па? No. Ана жаққа баруым керек па? No. Мен сонда не істеуім керек мен? Бен, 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 сен креативтан темір заттар алуға рұқсат бердің, бірақ алмазныйларды неге алуға рұқсат бермедің? Жарайды. Бен, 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 сен мен үшін портал жасап бере аласың ба? Эндермирға мен драконды өлтіріп, осы выживание бітіруім үшін. No. Жарайды. Так, достар, сонда Бен айтты, мен анда бара алмаймын деп, мында бара алмаймын деп, және... Ну, Бен, хотя бы анда бола ма? Анда. Yes. О, жақсы болды. Кетмейінші, әне жақ. Так, Бен, Бен, мен шахтаға барайын ба? No. А чё, мен әрі қарай не істеймін? Так, Бен, Бен, мен сонда... Бен, маған аспаннан алтын затты, ой, алмазды заттар бола ма? Yes. О, давай, давай, давай. A few moments later. Алмазға... О, алмаз, достар! Бен, аспаннан алмаз түсірді, Бен, рахмет! Так, Бен, Бен, мен эндермендерді іздеуім керек па? Ал ифриттарды? А мен оларды қалай іздеймін? Сен маған ифритовый заттар бере аласың ба? Ифрит бере аласың ба? Бен, No. жарайды. Маған креативтан ифритовый палочкалар ала ала ма? Yes. Бірақ тек қана ифритовый палочка, да? Yes. Түсінікті. Бен, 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 маған тас алуға бола ма? Yes. О, жақсы болды, қазір мен өзіме печка жасаймын да, өзімнің заттарымды пісіремін. Ал ана заттар жайлы уайымдамаңыздар, олар маған в принципе керек жоқ. Так, Да Бен, ладно. Бен, сен маған бүйте аласың ба? Мен креативті өзіме эндер портал жасай аламын ба? No. Сен маған көп эндермендер жасай аласың ба? Yes. А, дәп қазір жасай аласың ба? Yes. Давай. Тоқта, тоқта. Эндермендер пайда болатын бәле. Taca taca ta teque teque nueve ratatatata y como chupurraja le tire una Бен, түн қылдырсам бола ма? Yes. О, жақсы болды, жақсы болды. Көп уақыт өткен соң күн басталды және мен өзіме 11 эндер жемчуг алдым. Мен керек болды және ауыл. Бен, Бен, мына эндер жемчуг ауылға апарады деп ойлайсың ба? Yes. Ендеше давай ауыл, давай көрейік. Так, және көрсек. Жоқ, ол артқа барады. Так, Бен, маған портал жаса, портал жасасам бола ма, Бен? No. Бен, жасап берші. Ә, жарайды. Так, Бен, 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 ауылда портал бар ма? Ауылда портал бар ма? Yes. В смысле бар? Эндер жемчуг анау жаққа барды ғой. Сен қуасың ба? No. Сен қуасың ба? Әлде мен қуамын ба? Yes. Сен менен қорықпайсың ба не? No. Ә, түсінікті, Бен не андай. Ешкімнен қорықпайды. Бен, сен менің кім екенімді білесің бе? No. Так, Бен, портал ауылда ма? Yes. Қайда? Мына үйдің жанында ма? Yes. Давай тексерейік. Аля-ля-ля. Так, достар, қара. О, достар, мұны шын. Ойбай, мынаны қайда лақтырып жібердім? Достар, мұнда шынымен де портал бар. Йо. Достар, бұл білесіз бе не деген сөз? Сонда Бен барлығын білген. Ол бұның барлығын басынан бері ұйымдастырған. Және Бен мен барлығын қалай бастайтынын білген. Бен, сен мені аңдып жүрсің бе? Yes. Жарайды. Бен, ана крайла, клайра, короче, ана бәлерді, көздерді портал қояйын ба? Yes. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10! Е, достар! Енді дәп қазір лайк басып менің арнама жазылыңдар бұны істеген үшін. Ал біз кеттік! Е, күшті. Так, Бен, Бен, Бен. Мен бар ғой, өте қорқақпын, өтінемін. Эндер драконды креативті өлтірсем бола ма? Yes. Бен, үлкен рахмет саған. Так, мен бүкіл шарла. Так, Бен, Бен, мен қазір Эндер драконды читерский способпен өлтірсем бола ма? Yes. Все, ендеше, достар, қазір мен сіздерге соны көрсетемін. Достар, міне мен Эндер драконды жеңдім. Және ең бастысы әділ жеңдім. Ну, Беннің айтуынша жеңдім. Бұл видеоның мақсаты болды. Міне, ойын бітілді. Ал достар, видеоны көргендер үшін рахмет. Лайк басып менің арнама жазылыңдар және менің досымның арнасына тоже жазылыңдар және Бенға көп рахмет айтыңдар, себебі ол Yes. бізге өте қатты көмектесті. Және бұл видеоның соңына дейін қараған үшін рахмет. Лайк басып менің арнама жазылыңдар. Барлықтарыңа пока пока чао.